Мерге саңырауқұлақ тұқымдастарына жататын өсімдік. Кен жапырақты ағаштардың тамырында өседі. Кейде қурап өлген ағаштарға жабысып өседі. Еліміздің барлық жерлерінде таралған. Жылдың қайсы мезгілінде болса да жинап алуға болады. Қазіргі кезде жасанды жолмен қолдан өсіріледі. Емдік қасиеті: тәттілеу, ащы, дәмді, жылы райлы. Жүректі қорғап, жүйкені тыныштандырады. Денені қуаттандырып, қанды күшейтеді. Жөтелді тиіп, демікпені басады. Басты ем болатын аурулар және пайдалануы. Қызықты және қажетті ақпарат жіберіп алмау үшін каналға тіркеліп, лайк басып, пікір қалдырсаңыз, каналдың әрі қарай дамуына өз үлесіңізді қосасыз. Бірінші, жүйке, жүрек қызметінің әлсіздігінен ұйқы қашуға, көп түс көруге, ұмытшақтыққа. Мұның жеке өзі немесе қатысты дәрілермен қосып пайдаланады. Екінші, жел өкпе ауруынан болатын жөтелге, демікпеге, қақырықтың көбеюіне, сырылдаққа ем болады. Үшінші, қан тасуға, қан қысымы жоғарылауға, қандағы майдың жоғарылауына, жүрек ауруына, жүрек қағуға, ритмнің бұзылуына, аққан түйіршіктердің көбеюіне, түрлі бауыр ауруларына, науқастан кейінгі дене қуатының әлсіреуіне, жеке немесе қатысты дәрілермен қосып қолданылады. Істелу мөлшері: 3 граммнан 15 граммға дейін. Шекерлі шәрбат дәрі, спиртке шылап тұнба дәрі, оқ дәрілер жасап пайдаланады. Басты құрам: құрамында түрлі қанттар, амин қышқылы, белок, түрлі майлар, алкалоидтар, дәрумендер, ферменттер бар. Видео пайдалы болған болса, онда туысқандарыңызға, достарыңызға жіберіп, олардың да дені сау болуына өз септігіңізді тигізіңіз. Бұл видео танысу сипатына екен және кез келген жағдайда дәрігермен кеңесуіңіз қажет екенін ескерген жөн. Келесі видеода жүздескенше аман сау болыңыздар.